Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін сіздермен 6 сынып математикасынан бірнеше есептер шығаратын боламыз. Сонымен 606 есептен бастайық. 606 есепте өрнектерді есептемей ақ салыстыруымыз керек. Мына өрнек пен мына өрнекті салыстырайық. Кеттік. Мұнда үш көбейткіш бар, оның екеуі теріс. Мына жерден оң сан шыға ма, теріс сан шыға ма, соған мән берейік. Теріс сан мен теріс санды көбейтеміз, оң сан болады да. Оны оң санға көбейткенде оң сан шығады. Сонда мынердегі нәтиже оң сан. Ал мұнда назар аударайық, мұнда үшеуі де теріс көбейткіш. Теріс көбейткіш пен теріс көбейткішті көбейтеміз, оң көбейткіш шығады, оң сан шығады. Оң санды теріс санға көбейтсек, теріс сан шығады. Сонымен мынау оң сан, мынау теріс сан. Оң сан үлкен бе әлде теріс сан үлкен бе деген сұрақ қоямыз, сол кезде оң сан үлкен деген жауап келеді. Иә, тура сол сияқты мұнда бір теріс көбейткіш бар. Бір теріс көбейткішті қалған екі оң санға көбейтсек, қандай сан шығады? Теріс сан шығады. Сонда мына өрнектің мәні теріс санға тең. Так, мына жердегі өрнекте екі теріс көбейткіш бар. Бұл екеуін көбейтсек оң сан шығады, оны оң санға көбейтсек оң сан шығады. Сонымен мынаның мәні теріс сан, мынаның мәні оң сан. Теріс сан көп пе әлде оң сан көп пе деген сұрақ қоямыз. Сонда оң сан көп деген жауап келеді. Иә, так, ары қарай тура солай сияқты. Мұнда екі теріс көбейткіш бар, онда мына екеуі оң сан болады да, көбейтіндісі оны оң санға көбейтсек оң сан шығады. Мынаның мәні оң сан. Ал мына жерде байқасақ, теріс сан да бар, оң сан да бар, және ноль бар. Кез келген санды нөлге көбейтсең ноль шығады. Сонда мынаның нәтижесі, мына өрнектің мәні нөлге тең. Мынау ноль, мынау оң сан. Оң сан көп пе ноль көп па? Әрине оң сан көп. Сол үшін артық белгісін қоямыз. Ары қарай мына жерде де бір ноль бар екен, бұл көбейтінден онда ноль шығады. Ноль. Ал мына жерде бір теріс көбейткіш бар. Бір теріс көбейткіш болғандықтан мына жерде өрнектің мәні не болады? Теріс сан болады. Теріс сан көп пе әлде ноль көп пе? Әрине ноль көп. Сол үшін артық деген белгіні қоямыз. Так, ары қарай 613-ші есеп. Мына жерде 7аб деген өрнек берілген. А минус 24-ке, б минус 8-ге тең. Өрнектің мәнін табуымыз керек. Мұндағы а-ның орнына минус 24-ті, б-ның орнына минус 8-ді қойып жазып аламыз. Енді тура жаңағыдай, екі теріс көбейткіш болса, бұл жерден оң сан шығады. Иә, жалпы алдыңғы бір видеоларда айтқан болатынмын, көбейтіндіде теріс көбейткіштердің саны жұп болса, яғни екеу, төрт теріс көбейткіш, немесе алты теріс көбейткіш, немесе сегіз теріс көбейткіш, он теріс көбейткіш, он екі теріс көбейткіш болатын болса, онда өрнектің мәні оң сан болады, деп. Ал теріс көбейткіштердің саны тақ болатын болса, яғни бір теріс көбейткіш, немесе үш теріс көбейткіш болатын болса өрнекте, бес теріс көбейткіш болса, жеті теріс көбейткіш болса, мысалы кетер еді ары қарай, сондай теріс көбейткіштер болса, онда өрнектің мәні теріс сан болады дедік. Сонымен мына жерден оң сан шығады, онда мына минустарын алып тастап жай ғана оң сандарды көбейте береміз. 7,5, 24 және 8-ді көбейтеміз. Нәтижесінен 1440 шығады. Ары қарай минус 15 көбейтілген с, көбейтілген минус д деген өрнектегі с 0,12, д 3,15-ке тең. Өрнектің мәнін табамыз. Енді бірінші көбейткішті жақшаға алудың қажеті жоқ, сол үшін минус 15 деп жаза береміз. Ал с-ның орнына 0,12-ні қоямыз, д-ның орнына мына жерде минусы бар, минусын қоямыз, ал д-ның орнына 3,15-ті қоямыз. Сонымен мына жерде екі теріс көбейткіш бар, онда өрнектің мәні оң сан болады. Иә, онда жай ғана 15 көбейтілген 0,12 көбейтілген 3,15 деп жазамыз да өрнектің мәнін табамыз. 10,15-ке тең оң сан. Ары қарай минус 5 y x, x-ымыз минус 5,12-ге, y-ымыз 0,17-ге тең. Минус 5 y-тің орнына не қоямыз? 0,17-ні қоямыз. X-тің орнына минус 5,12-ні қоямыз. Екі теріс көбейткіш бар, онда өрнектің мәні оң сан болады. Минустарын алып тастап жай ғана жазамыз да осыларды көбейтеміз. Мәні 18,12 деген оң санға тең. Ал енді төртінші жағдай сәл ерекше жағдай. 0,25 көбейтілген минус m көбейтілген минус n. Мұндағы m минус 2,14-ке, n 6,14-ке тең. Енді кетіп жазайық. 0,25 көбейтілген m, иә, минус m. M неге тең? Минус 2,14-ке тең. M-нің өзі мына жердегі m неге тең? Минус 2,14-ке тең. Ал оның та алдында тағы минус бар ғой. Сол үшін мына жақшаны ашамыз, қайтадан мына жақшаны, мына минусты қоямыз, ал m-нің орнына минус 2,14-ті қоямыз. Бұны жақшаға алып қоямыз. Сосын мына жақшаның аяқталуы ол мына жерде жағы болады, иә. Сосын көбейту минус n, минусты қоямыз, ал n-нің орнына нені? 6,14-ті қоямыз. Сонымен тең. Енді былай жақшаның ішінде мына жақша тұр ғой, кіші жақша. Осы жақшаның алдында минус тұр ғой. Егер мына кіші жақшаны ашатын болсақ, ішіндегі таңба қарама қарсы таңбаға өзгереді, плюсқа өзгереді.
себебі жақшаның алдында минус бар. Сонымен мына жердегі сан неге тең? 2,14-ке тең. 0,125 жазамыз. Көбейту жай ғана 2,14. Сосын мына теріс сан. Көбейтілген минус 6,14. Тең. Енді мына жерде бір теріс көбейткіш бар, онда өрнектің мәні теріс сан болады. Сонымен минусы общий, жалпы алдына қоя саламыз да, 0,125 көбейтілген 2,14 көбейтілген 6,14 деп жазамыз. Мынаны жазбай-ақ бірден тең деп ше, минусын қойып, мына үшеуінің көбейтіндісінің, мына үшеуінің көбейтіндісінің мәнін тауып, сразу мына жерге жасауға болады, түсінікті? Мейлі, мен сіздерге түсіндіру үшін жазып жатырмын. Сонымен минусты қоямыз, мына үшеуінің көбейтіндісінен 3,84 шығады. Сонымен 613-ші есеп аяқталды. Келесі есеп 614-ші есеп. Мына өрнектің мәнін табуымыз керек. Тура жаңағыда алдында айтқанымыздай, үш көбейткіш бар, оның екеуі теріс. Теріс көбейткіштердің саны жұп болса, өрнектің мәні оң сан болады. Сол үшін минустарын алып тастап, жай ғана мына сандарды өз-өзімен көбейте береміз. Былай көбейте береміз. Мен дегенде 3-тен 2, 1-тен 2, жаңа 2,15, 17-тен 2 дегендеріміз аралас сандар. Мынандай ондық бөлшекке айналмайды. Сол үшін мына аралас сандарды бұрыс бөлшекке, мына ондық бөлшекті де бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Сол кезде 1-тен 2-нің орнына 3-тен 5 келеді. Иә, 1 мен 3-ті көбейтеміз, 3 болады, оған 2-ні қосамыз, 5 болады. 3-тен 5. 2 мен 17-ні көбейтеміз, 34, 34-ге 2-ні қосамыз, 36, 17-тен 36. Ал 3,10-нан 4-тің орнына 10-нан 34 деп жазамыз. Түсінікті? Енді қысқаратындарын қысқартамыз. 17 мен 34 қысқарады, мұнда 2, мұнда 1 болады. Так, 36 мен 3 қысқарады, мұнда 1, мұнда 12 болады. Так, ондық бөлшекке айналайын деп тұр ғой, бөлімі 10 болып тұр. Сол үшін 10 мен 5-ті қысқартпай қоямыз. Тең дейміз. 10-нан 1 көбейтілген 10, көбейтілген 1, 10 ғой. 5 көбейтілген 2, 10, 10 көбейту 20, тең 12. Ойбай, 10 көбейту 12 тең 120 деген ғой. 5 пен 2-ні көбейтеміз, 10, 10-ға 12-ні қосамыз, көбейтеміз 120. Енді 120 мен 10 қысқарады екен, мұнда 1 болады, мұнда 12 болады, сонда нәтиже 12. Тура сол сияқты, мұнда 3 көбейткіш, оның 2-і теріс. Теріс көбейткіштердің саны 2, жұп, онда нәтиже 10 сан болады. Минустарын алып тастап, жай ғана бір-бірімен көбейте береміз. Бірақ мынау аралассам, ондық бөлшекке айналмайтындықтан мынаның барлығын бұрыс бөлшекке, мынаны да бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Сонымен 31-ден 40, мынау 3,10-нан 1-іміз 10-нан 31, 17,100-ден 75-іміз 100-ден 1775 болады. Тең. Енді қысқаратындары бар ма? Бар, иә. 31 мен 31 қысқарады. 10 мен 4 40 қысқарады. Мұнда 1, мұнда 4 келеді. Бөлімі 100, ондық бөлшекке айналуға немесе бөлуге ыңғайлы, сондықтан 100-ді қысқартпай қойсақ та болады. Қысқартсақ та болады, мен қысқартпай қояйық, сонымен кеттік тең. 100-ден 4 пен 1775-ті көбейтсек 7100 болады. Енді неге қысқартқан кезде не шығады? 71 шығады. Нәтиже 71. Келесі, үшінші өрнек. Так, былай қойып қояйын. Так, мұнда теріс көбейткіштердің саны 3, яғни теріс көбейткіштердің саны тақ. Онда нәтиже теріс сан болады. Сол үшін алдына общий, жалпы минус қоя саламыз, 1 минус. Қалғаны минусыз әшейін бір-біріне көбейте береміз. Сонымен мен 12-ден 5, 31-ден 4 дегендер ондық бөлшекке айналмайды. Сол үшін мынау аралас сандардың барлығын бұрыс бөлшекке айналдырып көбейте береміз. Сонымен 28 ол 28 болып тұра береді. Мынаның орнына 12-ден 41, мынаның орнына 31-ден 66 келеді. Енді қысқаратындары бар ма? Қысқаратындары бар. 12 мен 66 екеуі де неге бөлінеді? 6-ға бөлінеді. 12-ні 6-ға бөлеміз. 2, 66-ны 6-ға бөлеміз. 11. 2 мен не қысқарады? 28 қысқарады. 2-ні 2-ке бөлеміз. 1, 28-ді 2-ке бөлеміз. 14. Ал басқа қысқаратындар жоқ, сонымен тең. Минусты қоямыз жалпы алдына, сосын бөлшексіз сызамыз. Бөлімінде 1 мен 31-ді көбейтеміз, 31. Алымында 14, 41 және 11-лерді көбейткен кезде, так, 6341 шығады. Бұл бізде бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшекті аралас санға айналдыруымыз керек. Яғни 6341-ді 31-ге қалдықпен бөлеміз. 6341 емес, 6314, 6314. 6314-ті 31-ге қалдықпен бөлеміз. Нәтиже 203 болады. Бөлімі өзгерісі жазылады 31. Алымында қалдығы тәк 21 болады. Сосын не бар алдында? Минус бар, сол минусын қойды, оны кетпейміз. Сонымен нәтиже
мына өрнектің мәні 203 бүтін, минус 203 бүтін, 31-ден 21 болады. Так, ары қарай. Так, мұнда 3 көбейткіш, оның біреуі теріс сан, яғни теріс көбейткіштердің саны тақ нәтиже не болады? Оң сан болады. Мынау екеуін көбейтеміз, ой, теріс сан болады. Мына екеуін көбейтеміз, оң сан, оң сан теріс санға көбейтеміз, теріс сан болды. Сол үшін минусты общий алдынан бір минус қоя саламыз да, мыналарды бір-біріне жай көбейте береміз. Сонымен мына 15-ден 11 дегеніміз, 1/15-ден 11 дегеніміз араласам, ондық бөлшекке айналмағандықтан мынаның барлығын бір бөлшекке айналдырамыз. Мына 10-дан 46 болады, мына 10-дан 23 болады, мынау 15-ден 26 болады. Енді қысқаратындар бар ма? Так, 46 мен 10-ды қысқартайық, екеуінде 2-ге бөлеміз, мұнда 5 болады, мұнда 23 болады. 10 мен 26 қысқарады, мұнда 2, екеуінде 2-ге бөлеміз ғой, мұнда 5 болады, мұнда 13 болады. Тең. Бөлшек сызығын сам, сен басқа қысқаратындар жоқ қой. 5 көбейтілген 15, көбейтілген 5. Так, сонымен 5-ке 15-ті оған 5-ті көбейтетін болсақ, 375 шығады. Ал алымдарын көбейтетін болса, 23, 13, 23-ті 6877 шығады екен. Бұл бізде бір бөлшек. Айтпақшы алдындағы минусты ұмытпаймыз. Минусты қоямыз, е? Тең, тең, минус дейміз. Бір бөлшекті араласаң айналдырамыз. Сол кезде 18 бүтін 375-тен 127 шығады екен. Минус 18 бүтін 375-тен 127. Так, сонымен 614-ші есеп аяқталды.